Қазақстанда іскерлік туризмді дамыту мәселелері Мәскеуде талқыланды. Қазақстан елшілігінің қолдауымен өткізілген шараға еліміздің және Ресейдің туркомпанияларының өкілдері қатысты. Соңғы жылдары іскер туризм әлемде кеңінен дамып келеді. Қаржы дағдарысына және өзге де шектеулерге байланысты ресейлік көптеген компаниялар туризм нарығында жаңа мүмкіндіктерді іздестіруде. Қалыптасқан экономикалық мәселелерді тиімді пайдалану арқылы елімізде іскер туризмді дамытуға мүмкіндіктер бар деп санайды мамандар. Әсіресе Ресейдің ірі компанияларына қажетті іс-шараларды өткізуге Астана мен Алматы қалаларындағы әлемдік талаптарға жауап беретін заманауи алаңдарды ұсынуға болады. Жалпы Мәскеуде өткен кездесу барысында отандық туристік компаниялар ресейлік әріптестерге Қазақстанның мүмкіндіктерінен кеңінен таныстырды. Енді іскер туризмді туралы айтып кетсек, бүгінгі күні біздің Астанада жақсы-жақсы орындар бар ғой, іскер туризмге көрсетуге. Мүмкіншіліктер өте үлкенді. Жаңа отельдер бар, жаңа орындар бар. Сол себепті Ресей Федерациясының турист саласында жұмыс істеп жатқан компанияларды шақырып, біздің Қазақстанымыздың, өзіміздің еліміздің, жеріміздің туристік мүмкіндіктерін көрсетіп жатырмыз. Қазақстанның мүмкіндіктерін көріп таң қалды. Қазақстанда халықаралық әлемге белгілі отельдер жүйесі кеңінен тараған екен. Біздің клиенттерді дәл осындай заманауи талаптарға сәйкес келетін қонақ үйлер қызықтырады. Сондай-ақ тарихы бай, табиғаты әсем елде туризмнің әртүрлі салаларын дамытуға болады. Аталған кездесу Ресей мен Қазақстанның арасындағы туризм саласындағы қарым-қатынастардың дамуына серпін бермек.